Армысыз, қадірмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ауыл мәдениетіне арналады. Өздеріңіз де білесіздер, ауыл тақырыбы жалпы қазақ зиялы қауымында өте маңызды тақырыптардың бірі, романтикалық бір бейнеге ие десек те болады. Ауыл тақырыбын қолға алмаған қандай да бір зиялымыз жоқ шығар бәлкім де. Десек те ауыл мәдениеті, ауыл мәселесі әлі де болса өзекті болып қалып отыр. Бүгінгі студияға келіп отырған сарапшыларымызбен бірге ауыл мәдениеті жайында әңгіме қозғаймыз. Тақырыпқа кірместен бұрын бірінші ауылды қалай сипаттаймыз? Осы бір сұраққа жауап берсек. Ауыл біздің түп тамырымыз, бірақ сөзбен айтсақ. Иә, қазақ мәдениетінің түп тамыры. Біздің түп тамырымыз. Ауыл деген кезде не елестейді көзіңізге? Ауыл деген кезде біздің қазақ зиялыларының қазіргі қалада жүргенінің көпшілігі ауылдан шыққан. Сондықтан ең бірінші балалық еске түсетін сияқты. Жетіліп келе жатқан кезің ауылдағы сол кездегі мәдениет, сол кездегі ауылдың тірлігі көз алдыға келеді. Ауыл деген кезінде сағыныш еді. Ауыл деген бұрында тау айтатын дүние еді. Қазір өкінішке қарай Бұқардың сөзі бар ғой. Әкелі балалы жау жүрек, әкесіз бала жаңғыстың тас жүрек деп. Ауыл қазір тура осы сөзді есіме түсіреді. Ауыл үлкен көмекке, ауыл неге мұқтаж, біреудің мейірімге мұқтаж қазір. Иә, ауыл маған да туған жер. Біріншіден, екіншіден бұл өткен шақ. Және әкем жатқан жер. Яғни бұрынғы бабаларымыз қалған жер. Яғни көбінесе өткен шақпен елестетеді. Расында да былай қарап отырсақ, мысалы үшін енді мынау өнер салаларының ішінде ең халыққа жақыны жаңа ән ғой, мысалы үшін музыка өнері. Ауылға байланысты әндеріміз өте көп. Поэзияда да ауылға байланысты өлеңдеріміз өте көп. Және бұл туған жер деген кезде тіпті бірінші бір ауыл көзге елестейді. Және бұны жазған адамдар да, айтатын адамдар да көбінесе қалада тұрады. Ауыл тақырыбының осыншалықты жаңағы интеллектуал, әдеби, көркем өмірімізде осыншалықты көптеп кездесуінің себебі неде деп ойлайсыздар? Менің ойымша жалпы біздің қазақ интеллигенциясы деген, әсіресе 60-70-80 жылдардағы біздің ақын жазушыларымыздың көпшілігінің тақырыбы ауыл тұрмысы, ауыл өмірі, колхоз, совхоз жөнінде. Бірақ бұл ретте олардың өздері ауыл туралы жазғанмен қала өмірінде өмір сүреді. Yeah. Яғни сіз ауылда тұрмайсыз, бірақ ауыл туралы жазасыз. А негізінде дұрыс ол қаланың өмірін жазу керек. Қаладағы қозғалыс мынадай қайшылық осы жерден басталады. Екінші қайшылық жаңа біз мен шамамен айтып отырмын, мысалы 700-деге ақын жазушымыз көп жағдайда ауыл туралы айтады, ауыл туралы жазады, бірақ сол ауыл туралы айта отырып, сол ауыл мәдениетіне өзінің үлесі қаншалықты? Жалпы мәдениетке, қазақ қоғамына, қазақ мәдениетіне. Мысалы мен бір саусақпен санарлық адамдарды ғана білем, сол кезеңде балаларын қазақ мектебіне берген, қазақ тілінде оқытқан. Яғни көп жағдайда бізде іс пен сөздің арасында айырмашылық. Сондықтан кей кезде мен мысалы ауыл былай, ауыл мынадай деген кезде соны еске аламын. Әрине біз ауыл деген біздің әнші де күйші де жалпы қазақ интеллигенциясының бәрі ауылдан шыққан. Мынадай бір сөз бар ғой, ауылда туып қалада өледі дейді. Иә, жалпы интеллигенциямыз туралы айтылған кезде әрине оған келісу керемет сұрақ. Иә, бірақ осы жерде осындай қайшылықты көремін де мен таңғаламын. Біз ауыл туралы айта отырып енді кезекте біз қала халық екенімізді ұмытпауымыз керек. Яғни біздің ақындар, жазушылар, қаланың қоғамы, қазіргі қаладағы өзгерістер туралы көп айтуымыз керек. Ауылды ұмытпауымыз керек, әрине. Бірақ біз ендігі кезеңде осы туралы жырлауымыз керек, осы туралы айту керек. Қазіргі қайшылықты қоғамды сипаттау, сол туралы жазуымыз керек. Мен көп жағдайда осы туралы бір романдар оқығым келеді, әңгімелер тыңдағым келеді, әңгімелер оқығым. Өкінішке орай олар жетіспейді. Ауыл туралы пікір, жақсы пікір айтылып жатыр. Ауыл негізі ауылға деген сағыныш о бастан. Ауыл деген бізде бір анау еркіндіктің, бостандықтың, бір сондай балалық шақтың бір көрінісі ғой біздің санамызда қалған. Бірақ енді ол кеңестік кезең ұжымдастырудан да ары жатыр.
Ауыл деген біздің о бастағы кіндігіміз, о бастағы біздің ата-бабамыз, хандық замандағы, көне замандағы, орыстың боданы болмаған, қалмақтың шапқыншылығына ұшырамаған. Біздің бір сондай кезден қалған сағыныш бұл ұжымдық, бұл санада жатқан бір сағыныш, бұл сананың түкпірінде жатқан көне аңыздардың несі. Сондай бір ностальгия бұл ауыл. Сондықтан біз ауылды жырлаған себебіміз сол. Ауылда тұрмаған, ауылдың иісін де көрмеген адамды мысалы ауыл түсін ауыл керек. Ауылын жырлайды, бірақ ауыл қай екенін білмейді, бірақ оның санасында өткенге деген сағыныш жатыр. Ауыл деген сөз біздің шапқыншылыққа, жаңа күйреуге, бір сондай құлдырауға, сондай бір неге кезеңге ұшырамаған біздің кезеңнен қалған сарқыншақ. Біз соны жырлағымыз келеді. Ал бірақ біз идеологиялық тұрғыдан кеңестік түсінді ауылды сондай ұжымдастыру, жаңа бір мәдениеттің орталығы, бір жаңағы малдың, экономиканың көрінісі деп қана бір идеология құрсаңында қалғандықтан ғана солай жырладық. Бәлкім біз ондай кезеңнен өтпегенде біздің ауыл басқаша сипат болар еді. Сөзіңізбен келсем, бірақ мен айтайын дегеніміз, біз жаңағы ностальгиямен өмір сүруге болмайды деген басты идея. Негізі біз жаңағы ауыл ауыл деп айтамыз, бірақ жаңа Әбекең айтып отыр, бұл мен үшін өткен шақ деп. Қайырсылық жоқ. Мен айтайын деген ауыл бәріміздің жүрегімізде, бірақ біз ностальгиядан арылып, қалалық қазақ қоғамы туралы да айтуымыз керек деген әңгімені айтып отырмын. Бізде мысалы әлеуметтану тұрғысынан, теория тұрғысынан жалпы біз жаңа айтылып жатқан әңгімеде осы 20-шы ғасырда енді модерн деген және постмодерн деген бар ғой ұғымдар. Теория сол тұрғысынан біз енді біздің қазақ зиялы жазушыларымыз сол кезде туындылар, иә, жалпы бұл түпнұсқа, жалпы бұл модерн тұрғысынан. Енді біз қазір постмодернге көшкен заманда бұл түкке тұрмай, яғни айтады ғой, копия, жалпы көшірмелер көп, мысалы жасанды нәрсе көп. Мысалы біз қазір сондай бір қазақ қоғамы сондай қала көшкен кезінен жасанды өмірге көшкен сияқты, әлі де жаңа сағыныш тартып тұр, бүйрегі бір тартып тұр, иә. Мысалы ауылда өскен адам өрісі кішкене кеңіректеу болады, өйткені біз далада өскен соң қазіргі балалар енді көбінесе бір бөлмеде, жаңағы виртуалды әлемде өмір сүреді. Бетон әлемінде. Иә, мысалы төрт қабырғада ондай мысалы адамдар бар, Жапонияда мысалы. Иә, Хиракан, қалай бір атауы бар, иә. Олар мүлдем саналары басқа, иә. Қазақ жалпы енді ауылда өскен адамдар, мысалы біздің мүмкін соңғы ұрпақ, иә, мысалы өскен. Біз енді далада өсіп, сол мал бағып, өзенге барған кез, сол кезде өрісіміз, жаңағы даламен танысу, өскен шөптер, жусан иісі деген сияқты көптеген нелер бар. Мысалы бұл балалық шақ, өткен шақ. Бірақ біздің ұрпақ сол кезде көбінесе болашақты көрмеді. Ол кезде біздің ойымызда тек қана мектеп бітіріп кету. Көп аз адам қалды, мысалы жастардан өте аз ғой. Жастар ауылда жоқ, мысалы көбінесе ол жұмыс, бәрі қала кетті. Бірақ ата-аналары тұрады, бұл жерде көбінесе ауылда қалған адамдар, ол көбінесе үлкен егде жаста адамдар. Айдар мырза, сіз әлеуметтанушысыз. Әлеуметтану ғылымында рурал деген ұғым бар жаңағы. Жеке бір сала десек те болады әлеуметтанудағы зерттейтін жаңағы рурал мәдениетін, рурал. Руралды қазақшаға аударған кезде бір ауыл деген мағынаға келетін сияқты, бірақ руралдың социологиядағы мағынасы мынау белгілі бір мемлекеттегі астанасы және тағы да басқа маңызды қалаларынан тыс барлық жер рурал болып саналады, яғни ауыл болып саналады. Осы социологиядағы рурал ұғымы арқылы Қазақстанға қарайтын болсақ, Қазақстан қоғамына қарайтын болсақ, бізде қанша ауыл бар? Жалпы нақты статистикамен айта алмаймын, 2000-нан астам ауылдық округ бар сияқты, бірақ оның саны өкінішке орай азайып жатыр күннен күнге. Өйткені ауылдың жағдайы түсінікті, бұл жерде кісілер кетіп жатыр. Сосын біз жалпы Қазақстанды енді туындап жатқан дискуссия не үшін? Бізде көбінесе әр адам өз ауылымен салыстырады да жалпы Қазақстанды. Бірақ ол меніңше ол да кішкене дұрыс емес сияқты, өйткені бізге өңірлік аймақтар бар, иә, оңтүстік, солтүстік аймақтар сияқты, батыс, шығыс. Сол тіпті де облыстың ішінде де көптеген ерекшеліктер бар. Аудандық ерекшеліктер ауылдың, өйткені бұл біздің тарихымызға байланысты. Жалпы кеңес бодандық кезеңдегі болған кеңес заманғы жалпы осы ұжымдастыру салдарынан қалыптасқан, және де
кейін осы тәуелсіз алғаннан бері 14 облыс территориялық бөлінді. Оны да біз білеміз, иә, қанда мысалы Қостанай облысын алсақ та, иә, бұл жерде бұрынғы Торғай облысы мен Қостанай облысын қосқанын және тағы басқа көптеген өзгерістер ол белгі бір бізге жетістіктер беріп жатыр. Бірақ та бұл жерде әрбір аудандарда, ауылдарда өз ерекшелігі бар. Мысалы, мен өскен ауылда бізде көбінесе солтүстікке жақын болған соң қазақ саны өте аз болған. Және сондай өзге ұлт, славян ұлттары өте көп болған. Сол сияқты басқа ықпал етті да. Мүмкін қазақ ортасында тұрған қазақтар мүмкін кішкене басқаша елестейтін. Өйткені сондай кейбір айырмашылықтар бар біздің. Анна ханым, менің ойымша кешіріңіз. Мына жерде бір нәрсені анықтап алу керек та. Ауыл деген түсінікті біз анықтауымыз керек. Егер мысалы революцияға дейінгі қазақ ауылын алатын болсақ, ол шағын ғана белгілі бір ықпалды байдың төңірегінде жұмдасқан 10-15 адам отыратын бір ғана шағын ауыл. Одан кейінгі ауылдарды алатын болсақ, бұл қазақ ауылы емес шынды айтқанда. Бұл мына коллективизацияның жұмдасқан формасы, қалалық нысан. Мына кежелерді құрып-құрып, мына ашаршылық дейсіңіз де бар ма? Сол сияқты. Сондықтан бұл жерде мына түсініктің өзін анықтап болу керек. Енді бір екі нәрсе бар да, ауылдың бұрынғы формасына қайтып беруіміз мүмкін. Яғни жаңағы белгілі бір адамның маңына топтасқан ауыл, және ауылдар бұрынғыдай ірі ауыл емес, шағын ауыл болады. Екінші, ол бұл мүмкін бе сөзіңіз аузыңызда? Бұл осындай болу бұл мүмкін емес. Қай заманда болса да бізде экономика. Қазіргі мемлекеттің ұстанып отырған саясаты айтатын әңгімесінің бәрі ауылды мекендердің барлығы, яғни азық-түлік бір орталығы белдеу болу керек деген ұғым қалыптастырып отыр. Яғни бізде ауылды экономикалық бір нүкте ретінде ғана қарап отыр. Ауылдың үлкен мәдениет ортасы, ауылдың үлкен қаймақ, тәрбиенің көзі екен деген дүниелер қалып қойды. Ауылды міне сағыныш деп әбекең айтып отырған себебі осы. Өйткені ауыл сағыныш болып қалды. Ауылға енді көмек керек. Мен бағана айтып өттім. Ауылға бір көмекке мұқтаж. Енді оған біз не береміз, не береміз? Мысалы, қалай ауылды көтер аламыз деген әңгіме бар. Мысалы, кейде айтады, ауылға мүмкін мәдениет орталықтарын салып, клубтар салып, қойсақ мүмкін ауылдың халқы қайтадан орнында қалатын шығар дейді. Ең бірінші тренд қалыптастыру керек. Ауылдық тренд. Ол үшін не? Ауылдың кәсіпкерлеріне мүмкіндік беру керек. Ауылда кәсіпкерлер бар, көтергісі келеді. Бірақ енді ол мал сонын өсіріп айналысып жатқан таныстар жігіттер бар. Белгілі қоғам келгенше ауылды дамыту. Бірақ қымбатшылық деген дүние тағы бар. Әкімшілік ресурстар бар. Осы мәселелер шешпей бізді ауылды көтер алмаймыз. Ауылда бір тренд, бір нәрсеге мұқтаж әйтеуір. Ауыл ол енді ақшада керек шығар, экономикалық дүние. Бірақ ауыл бір сондай бір жанашырлық па, сондай бір деңгейге мұқтаж әйтеуір ауыл. Естеріңізде болса, бұрын кеңестер уақытында да артта қалған ауылдар, аудандар деген болатын. Сол кездің өзінде болатын және олардың дені қазақ ауылдары болатын. Сосын жалпы біз ауыл деген мәселені айтқан кезде ең бірінші еске түсетіні қазақ. Өйткені жаңағы артта қалған ауылдарда тұрып жатқан, еңбек етіп жатқан, сонда тіршілік етіп жатқан адамдардың көпшілігі қазақ. Ал енді жаңа айтып жатыр, ауыл дегенді сағыныш, ауыл деген өткен шақ. Ал ауыл қайткенде болашақ болады. Егер ауылда мысалы жаңа Бүркіт айтқандай жол жоқ болса, қазіргі 21-ші ғасырдағы ең бірінші басты мәселе адамдар арасындағы қарым-қатынас. Қарым-қатынас деген, байланыс дегеннің маңызы артқандығы соншалық мемлекеттер арасындағы шекаралар жойылып жатыр. Иә. Ал біздерде қазір ауылдарда интернет жоқ, байланыс нашар. Иә. Сондықтан сондай жерде біз жастарға қал деп қалай айтамыз? Мәдениет деген сөздің айтудың өзі ыңғайсыз. Мәдениет деген сөзді айтудың өзі ыңғайсыз. Ауылдың мәдениетін көтереміз дейміз. Мысалға, арқаның қысы қатты. Әлгі арқада қыс жайлы болса, арқа рауып несі бар дейді. Алтай қыс болады арқада. Сол алтай қыс байланыссыз, қатынассыз қалатын, жолдары жабылып қалатын ауылдар бар. Ал ол ауылдың отырған ата-анасы баласын қаланың баласы сияқты көз ашық қылып тәрбиелегісі келмей ме? Интернетпенен байланыста ұстап, қазіргі қалада тұратын жаңа туған балалар мынау қалта телефонның не екенін біледі, соны сипап отырып бетін айналдырып өзіне керектіні тауып алып жатыр. Ал біз ауылдың баласын, ауылдың азаматтарын содан құр қалдырып отырмыз.
Бул жалпы алганда үлкен мемлекеттик дүйнө. Олай болот болсо, мүмкүн бир аз проблемалардын жаңагы көрсөтүп айттыңыздар проблемаларды. Бул проблемаларды жоюу үчүн эмне істеуimiz керек? Буган бир кандай усунуштарыңыз бар? Мисалы, бир нерсени айтайын дегеним, биз ауылдын кулдырып жатканын көрүп жатırız, э? Бирок onun 100% bärin kutkarıp kalu mümkün emes. Onu aşık boyunda olu gerek. Siz bärin kutkar almayız. Yağını tırşılık jasaytın solarda kana kaldırımız, solara jağda jasa gerek. Menin oymuşa. Ekinci şağından, bizden negizgi əuelden aynalısıqan şaruamız, mal şaruaşılığı oy. Kazaktın jalpı özünün kasibi. Yağını ol, mine karanız, mana bir şaruva kojalığı, ol belgili bir jerde, özünce şağın auldu botırat. 15 adam men bir yerde. Yağını bu solay uaqt ötegeli solay bolat da. Kazakstan'nın aumağın bärin jolmen kamtı bol. Mümkün ol endi bulaşa aytqanda şındıqqa janaspayt bol. Olay bolu mümkün de emes. Menin oyumşa model bolaşaqta biz mana Avstraliya men Kanada siyaqtı avuldardın barlıq jağdayın jasaytın avuldarga kelemiz dep oylayım. Sizin usunusunuz ne? Yani kelemiz dep oylaymın dep menen mınandai nerse jasawımız kerek degen. Bul jerde misalı jaña Bekeng aytıp atır da, ol madeniyet dep. Endi biz kengis kezeñin köbinese dattaymız. Biraq kibir jaqsı jaqtarı da bar. Qanday? Yağni avulda madeniyet üyi, avulda klub, avulda misalı körkü münerpazdar üyürmeler kerek, balalardıñ üyürmeleri kerek. Ütkeni bükül kazaktın talantının bär avuldan çıkkanğa aynalıp kelgende. Bizdiñ bärimiz tümümiz avuldan. Sondıktan oğan jağday jasap. Biraq ekinşi mäsele bul jerde adım äkimşilik resurstardıñ şektewligi. Misalı avul äkiminiñ kolında karjısı jok. Ol misalı mağan mäselen siz avul äkimi men avuldağı şarba kojalığı başçısı. Ol mağan ängime ayta almaydı. Ütkeni ol täwelde emes. Sol siyaqtı sonday köp arasındağı ayırmaşılıklar bar. Biraq onıñ bärin менің ойымша мысалы жаңағы адамдық, туыстық, жерлес ретінде олар реттеуге болады деп ойлаймын. Мәселен, мына менің туған жерім Қостанай облысының Жангелдінің Көгалат ауылында бізде мынадай дәстүр бар. Қарттар күнінде 18 ауылдағы жаңағы белгілі кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары сөз айтпайды. Бірінші жылы сіз оларға жаңағы бір жылқысын сойып, қонақ қылып, пакеттерін, сыйлықтарын таратып, келесі жылы сол автоматты түрде қалғандар жасайды. Яғни сондай бір дәстүрлерді сіңіре білуіміз керек те. Жалпы мысалы қазақ қоғамында біздің мәдениетімізді қарап отсақ, мәдениетті бізде мына қалдық принципімен өмір сүреді көп жағдайда. Оны біздің қазақ байлары қолдап отырған, біздің алғашқы газеттеріміз, алғашқы журналдарымыз соның бәрін қазақ байлар емес пе қолдап отырған? Жоқ, ауылды дамытуға мүмкіндік бар. Жолмен қамтамасыз етуге де мүмкіндік бар. Қазақстанның жиелі әлемде 9-шы орында тұр дегенмен, мысалы, оймақтай ғана жері бар Еуропаның, біздің бір облыста жерінің статистикасын алып қарасаңыз, ол жердің жолдары миллион, миллиондаған шақырыммен есептеледі. Ал біздің Қазақстандағы жолымыз оған жетпейді. Оның 10-нан 1, 100-ден 1-дей ғана. Яғни жол салу деген бізде түк емес. Ауыл негіз өзгеруге дайын. Дамуға дайын отыр. Үйткен ауылдың бәрін құтқарып қалуға мүмкін емес дейсіздер. Мүмкіндік бар. Қарсы емеспіз, қарсы емеспіз. Мен айтайын дегенім, Қазақстанның орталығы мен солтүстігі мен батысын жолын салыңызшы. Қызылорда мен Жезқазғанның арасын жолын салыңызшы. Содан кейін барып ауыл туралы айта аламыз. Біз басты мына Қазақстанның Астана, Алматы, Түркістан, Шымкент арасындағы, Ақтөбе арасындағы, Қостанай, Жезқазған, Қызылорда арасындағы жол жоқ. Сол туралы жол жоқ туралы біз ауыл туралы қалай айтамыз деген мәселе жол мәселесі жеңіл. Біздің айтып отырған заманауи үлгідегі автобан. Әрбір шақырым 3 миллион, 5 миллион доллар жұмсалады. Ауылда кеңес заманынан қалған жол бар. Қазір грейдер болып жатыр. Бетіне 10-20 сантиметр асфальт төсесеңіз жетеді. Яғни 10 000 доллармен әрбір шақырымын толтырып соға мүмкіндік бар. Яғни ауылдайын отыр. Мен жаң басында айттым, өткендегі көк туды көтер бүкіл ауылдың халқы көшеге шығып, белгілі шерулер өткізіп, яғни бұл өзгеріске дайын деген сөз ғой. Ауыл өзінің мәдениетін ұстап отыр, өзіне тән мәдениет. Бірақ бұл біз үшін, қаланың халқы үшін, біздің билеуші тап, біздің әкімшілік үшін енді түкке тұрғызып көрінгенмен ауыл өзінше мәдениет ұстанады. Көрдіңіз бе? Бір белгілі бір тренд болса,
Bir canaşırlık bolsa, damıp ketedi. Ауылды құтқарып қалу мүмкін емес дейсіз. Ауыл дегеніңіз ол ауада қалқып тұрған дүние емес қой. Қарсы емеспін, ауылдың құтқарып қалу қажет. Бірақ менің айтып отырғаным, бізде мынандай жаңағы Қазақстанның ішінде глобалдық мәселелерді шешпей тұрып, ауыл дегенде мына біз өтірік айтып бір жалған үміт сыйламау керек. Ондай. Қараңыз, бұл жерде сіз бір парадоксқа кіріп тұрған сияқтысыз. Жаңа бағдарламаның басында айттыңыз, жаңа көптеген интеллектуалдар бар, ауылдарына қарамайды да балдар орысша сөйлейді деген сияқты. Ал енді осылай оларды сынға алдыңыз да, қазір айтып отырсыз, жаңағы қоғамның әлеуметтік және экономикалық жағдайын түзету үшін бір иерархия керек дейсіз. Бірінші қалалар жөндейік, қалалар арасында жолдар жөндейік, одан кейін барып ауылға қарайық деген сияқты. Негізі осылай болып тұр. Жоқ, олай деп отырған жоқ. Ойымызды айтуға мүмкіндік бересіздер ме? Әрине. Толық мен сөзімді аяқтап үлгерген жоқпын. Айта беріңіз. Қараңызшы, ауыл деген ауада қалқып тұрған дүние емес. Оның өзінің территориялық тастығы бар. Яғни жер бар. Жерде не бар? Дән бар. Ал ән бар жерде не бар? Сән бар дегенде. Ауылдың тарихы бар. Ол жерде жатқан біздің бабаларымыз бар. Ал көптеген ауылдарда қандай өзені бар, көлі бар, сан ғасырлық тарихы бар, орманы бар. Бұл міне біздің апайымыз айтқандай, бұл туризм. Яғни бізде дамыту үшін үлкен дүниенің қажеті жоқ, ол жерде автобан салудың да қажеті жоқ. Бір қысқа бір 10 сантиметр асфальт төсеп қойсаңыз, бір жоспар жасалса, жергілікті әкімшілік ауылды дамыту үшін ішкі туризмді дамытайық, сырттан келгендерді апарайық. Мысалы, ауылдың ортасында бір мәдени байланыстарды арттырсақ, мысалы, енді түк емес жергілікті әкімдерге тапсырылады. Көрші үш ауылдық округтің арасында белгілі бір іс-шара шахматта, дойбыдан, күрестен өткізсін. Мәдениет деген осы ғой, мені қалыптасады, көрдіңіз ба? Жақсы, түсінікті. Міне, осыдан ақ қалыптаса бастайды. Мен сізге қарсы емесім, бірақ жаңағы нақты істерге келгенде, мысалы, біз ағыныс жазушыларды неге мысалға келтірдім? Ол кезде олар гонорарлары жақсы қаражат тапты. Бірақ сөзі мен ісі сәйкес келмеді деген мағынада айттым ғой. Сол сияқты біз мысалы қалада отырып, жақсы тұрмыс кешіп, ауыл туралы айтқан кезде былай екен деген сияқты ол кішкене этикалық тұрғыдан мен үшін кішкене ыңғайсыздау. Бірақ әрқайсымыз өзіміздің ауылға деген бір шағын болса да үлесімізді қосуымыз керек деймін де. Мысалы, бізде мына Жангелдин ауданында мынадай дәстүр қалыптасты. Қазір әр жылдың бітірушілері сол ауылда бірдеңе жасайды. Көшесін жөндеп береді, бетін қоршайды, мектепке сыйлық береді. Сондай. Оларды жетісіп жүрген жоқ шынын айтқанда. Өйткені ол мына қазақ қоғамында өзгеріске ұшыраған жастар ғой. Қалаға келіп, жаңа ортаға бейімделіп, жаңа өмірге кірісіп жатыр. Бірақ сол ретте де олар өздерінің жаңағы жәрдемін жасап жатыр. Сол сияқты мен енді ұран сияқты ғой енді. Ұрандатпасақ тағы болмайды. Әркім өзінің айта отыра сол өзінің үлесін қоссын деп отырмын. Сіздің қолыңыздан не келеді? Ауылға не істейсіз? Қалай жасай аласыз? Мүмкін шаруашылық ашарсыз, мүмкін бір жұмыс орнын құрарсыз, мүмкін бір баланы оқытарсыз деген сияқты. Сондай мен нақты іске қатысты мемлекет туралы айтып отырған жоқ. Мемлекеттің бағдарламасы бар, жасар, ол екінші мәселе. Жасау керек, ол оның өйткені мемлекетті құраушы халық. Мысалы, мен бір мен өзім барған жоқпын, бірақ YouTube-тан көрдім. Қызылорда облысы қазақтардың нағыз шоғырланған жері, иә. Сосын ауылдардың да көпшілігі әлгі проблемасы көп, экологиялық жағынан жан-жақты неше түрлі проблемасы бар жердің бірі Қызылорда. Сол Қызылорда облысында Нағы Ілиясов атындағы ауыл бар екен. Сол ауылдың тіршілігін көрсеңіз, сіз ол қалаға бергісіз. Сондай ауылдар, мысалға, біздің мынау Ақмола облысында Сауыр басқаратын Родина деген мысалға ауыл бар. Сол сияқты әрбір облыста бірден бір сондай бір жеке бір тұлғалардың еліне сіңірген еңбегі арқасында, ұйымдастырушылығы арқасында сондай оазис сияқтанған бір ауылдар бар. Иә. Бұл жерде жаңа қосылам, бұл жерде біз енді барлық ауыл бірдей емес қой. Мысалы, құлдырап жатқан ауылдар бар, жаңа үлгілі жаңағы клубтары, жаңа мәдениет үйлері бар ауылдар бар, және мүлдем оны жоқ, мысалы, жолдары жоқ, сулары жоқ ауылдар бар. Мысалы, бұл жерде мүмкін соларға назар аудару керек. Яғни ал жалпы алғанда ауылды біз уже қайтарып сол бұрынғы кезде алып келе алмаймыз. Енді біз аңсап жатқан, иә, біздің идеалды. Енді ол жаңа сіз айтып жатқан сонау 19-шы ғасырдық ауылдық, иә, көшпелі мәдениет тұрғыс ауылдарда, сосын біз отырықшы болған кезде
ауыл трансформация өтіп, бірақ бұл жерде күштеп өткен кезде, бұл мүлдем өзгеріп, енді біз одан қайта келе алмаймыз. Дегенмен біз жаңа автобан салсақ та, жалпы инфраструктураны жасасақ та, қайта біз оған келе алмаймыз. Өйткені ауылды кім құрайды? Ауылды көбінесе үлкен адамдар отыр. Мойындау керек оны. Жастар жоқ. Меніңше біріншіден сол жастарды өздерінің туған ауылдарына шақыру керек, мүмкіндік жасау керек. Егер олар келген кезде ұрпақ аралық сабақтастық болады. Бір-бірін, яғни қай кәсіппен айналыспаса да, мысалы, ауыл шаруашылығы, егіншілік, басқа да көптеген, ол кезде сол мәселелерді сол жастар өздері шеше бастайды. Яғни ол жерде өздері мәдениетті жасайды. Құрылым, инфрақұрылым, я, жалпы барлығын өздері дамытады. Яғни оған бізге адам керек. Адам болған қандай адам керек? Ол білімді адам керек. Өйткені қазір кезде ауылда қалған адамдар көбінесе енді қалада қалаға кетіп, сосын қайта оралып жүрген сондай оқымаған мысалы, иә, жалдан балы жұмыспен жүрген, жұмыссыз жастар да бар арасында. Олардың меніңше сауаты да төменірек, сауаты төмен жерде мәдениеті төмен, сол сияқты мүмкін ауылдарда сол бірінші білім, осыған назар аударсақ, білім, мәдениет, жалпы сосын жастарды тарту арқылы сол өз туған ауылдарына. Мен өз басым жаңағы ауылдың қайтадан көркейетініне сенбеймін деген сенімге сенбеймін. Өйткені мысалы үшін қазіргі кезде әсіресе дамыған елдерде жаңа бір тенденция пайда болды. Көптеген интеллектуалдар, суретшілер, әдебиетші, жазушылар қазіргі кезде ауыл аймақтан жер сатып алып, сол жерге үй соғып, сол жақта тұра бастады. Мұндай тенденция бізге де келуі мүмкін бе? Мүмкін. Толықтыра кетейін. Сөзіңізді алдыңыз. Бір мәселе бар да. Жалпы біз мына өзгерістерге жаңағындай жанымыз ашиды ауылға. Бірақ біз мынандай өзгерістерді ескеруіміз керек те. Урбанизация ол әлемдік үрдіс. Ол біз қалай қаламай қазіргі мысалы 49-ды ауыл халқы мысалы 40-ты 60 деп есептейік, шамамен ауылда 40%, қалада 60%. Ол одан сайын өседі. Ол тоқтайды, тоқтамайды. Өйткені бұл урбанизация, бұл әлемді көрдіз. Сондықтан менің ойымша, бұл процесс одан әрі жалғаса береді. И екінші жағынан сіз біреуді күштеп сен ауылға бар, ауылға тұр деп айта алмайсыз. Ол адам соған өзі қалауымен бару керек. Не болмаса жағдай болу керек. Ал екінші жағынан сіздің айтқан сөзіңізге мысалы мен қосылар едім. Мен мысалы бір жыл бойы онлайн жұмыс істедім. Енді жақсы жер жер үйде тұрдым. Сонда маған ой келді. Егер менің жұмысым онлайн болатын болса, неге ауылға барып сол тұрмасқа дегенде басқа бір деңгейде шығармын деп ойлаймын. Сондай бір ой келді. Яғни бірақ ауылда интернеті жоқ. Мысалы басты мәселе сол жақта. Жаңағы ғылым мен мәдениеттің жететін жері ол интернет қой. Егер Қазақстанның бірнеше жүздеген ауылында интернеттің несі жоқ болатын болса, күші, онда біз ғылым мен техниканың дамуы туралы айту артық болады. Міне осы жерде мінекей өте маңызды бір мәселеге енді келіп тоқтадық. Иә, біз қазіргі заман, жаңағы диджитал қоғам дейміз ғой, жаңағы диджитал нетворкинг қоғам дейміз. Жаңа заманның талабы расында да интернет, интернет инфраструктурасы болу керек. Ал бірақ біз көптеген ауылдарымызға енді ғана су, газ сияқты жаңағы өткен ғасырдың инфраструктурасы енді ғана барып жатыр. Енді ғана барып жатыр. Олай болатын болса, егер бұл ауылды бәлкім көркейгенін қалайтын болсақ, жаңа заман талабына сай инфраструктураны бәлкім ауылдарға қалыптастыруымыз керек. Қалай ойлайсыздар? Әрине. Әрине, әрине. Соған келе жатырмыз. Соған келеміз деп ойлаймын. Өйткені жаңа біз сіз жаңа жақсы бір тенденция болып жатыр деп айттыңыз ғой, енді шетелде. Ол тенденцияда бізде де тренд болу керек сияқты жастарға. Өйткені бұл жалпы біздің жастарымыз көбінесе жалпы көбі мысалы шетелге бағыт бара жатыр да, мысалы. Мен өзім айналам енді араласқан кезде көп байқаймын. Мен жастағы болашақ бағдарламасы арқылы шетелге барсы кетеді, немесе басқа да мүмкіндік. Бірақ олар әрі қарай орала ма? Ол осыдан бастасақ, ертең ол сол алған білімді өз еліне, өз жеріне, өз ауылына сіңірісі келе ма? Өз пайдасы.
кешіріңіз, алып қарасақ, бізде мемлекеттік тұрғыда бір белгілі бір бағдарламалар жасалып жатқан сияқты, мысалға, дипломмен ауылға деген болды. Бағдарлама болды. Болды, иә. Қазір де бар. Бар, бар, қазір де. Бірақ, соның белгілі бір жетістіктері насихатталмайды. Иә. Туған жерге туыңдық деген туған жерге туыңдық деді. Сосын мысалға, жаңа Амандық айтып отыр, менің де туған ауылымда мысалға әр жылы мектеп бітірген жастар ауылға барып, біреуі мектептің ішін жөндеп берді, біреулері компьютерлік класстармен жасады, не толып атқан әлгі соғыста қайтыс болғандардың ескерткіштерін жөндеді, саябақтың сыртын дұрыстап берді. Иә, ауыл шағын боқ болса да, соның барлығы істеліп жатыр. Бірақ та жаңа айтқан нәрсе, ауылдың интернеті деген жоқ. Мәселе сонда. Ал енді дәл осы жерде қараңыздар. Бәлкім бұл жердегі ең негізгі проблемаларымыздың бірі барлық нәрсенің жоғарыдан орындалуы шығар. Иә? Енді мысал үшін осы келесі жылы ма, жаңа ауыл әкімдерін сайлау деген үрдіс қалыптасайын деп отыр. Қалай ойлайсыздар, бұл сайлау біздің Қазақстан қоғамында жаңа бір саяси мәдениетті қалыптастыра ала ма? Және ауылдың дамуына, әсіресе мынау заманауи тұрғыдан дамуына әсер етеді ме? Белгілі деңгейде әсер етеді. Бұл мемлекет аса мұқтаж емес, белгілі бір саяси тартыстың ортасы емес, белгілі бір экономикалық қаржының көзі емес ауылдарда міндетті түрде өзгеріс болады. Кейбір өңірлер бар, экономикалық қаржы көзі, демалыс орны, ол жерде система өзгермейді. Белгілі бір қыландық болмасы бар, бас топтың адамы келетті, сол жүйе қалады. Яғни, сол жердегі табыс біреуге кетпес үшін барын салады. Мысалы, менің ауылыма қараңыз, сіздің ауылдың Сәбжекеңнің ауылдарына қарасаңыздар, ол жерде ауылды көркейткісі келетін, дамытқысы келетін азаматтар көп, баршылық, Құдайға шүкір. Ал бірақ енді осыдан 10 жыл бұрын әкім болған адамдар орын бергісі келмейді. Өйткені сайлау болмаған. Тікелей сол районнан сайланады, ауданнан сайланады. Ол адамдарға бәрібір тұрақты айту жалақысын алып жүр, 100-200 мың теңге көлемінде. Сондай 5-6 миллион теңге бюджеті бар ауылдың. Біздің қазір ауылдық округтардың бюджеті 6,5 миллион ба, сондай екен. 5 миллион 600 болды тұрақты. Бұл үй басына қарамай ма? Жоқ, қарамайды. Бұл өте сұмдық. Бұл деген өте сұмдық қайырсыздық деңгейде отыр біздің ауылдар. Міне осы Астананың былтырғаны көгалдандыру жұмысына 20 миллиард қаржы дейді. Мен жаңа келе жатып калькулятор салып қарасам, бұл 3,5 мың ауылдың бюджеті екен. 3,5 мың ауылдың бюджетін, жылдық бюджетін бір сезондық дүниеге салып қайтып орнынан қопарып тастап отырмын. Бұл біздегі менеджменттің жоқтығы. Ал осы ауылдар сайлау деген осы менеджменттің басы болады. Ауылда қолынан іс келетін адам, ауылға сүйкімі бар. Бірдеңе жаңа әужекең айтқандай, осы ауылда мектеп бірдеңе салып көше жөндеп жатқан адам ертең айтады, біз неге мына Сәрсенбайды неге сайлаймыз, мына Бейсекең тұрғанда деген ой болады. Ертең Бейсекең ауылдың тізгінін алса, дүние өзгереді. Міне әкім деген осындай, ертең оның артынан еретін өзінің ізбасар шәкірттері болады, бауырлары болады. Бір ұжымдық, бір иммунитет қалыптасады, бір тап қалыптасады, ауыл өзгереді. Ол белгілі деңгейде өзі. Әкімі, аудан әкімі, не, аудан әкімі, облыс әкіміне жалтақтамайтын болса, болады. Солай міне, қараңыз. Бұл жерде екі фактор бар. Біріншісі, біз мына ауылдың ішіндегі трайбалистік алып келмей ме жолға? Ауылдың ішінде... Бұл әкім сайлауы дейсіз ба? Әкім сайлауы, баяғы Абайдың кезіндегідей сондай болуы мүмкін ба? Деген әңгіме. Білмеймін. Жоқ, мысалы енді жалпы бұл өте позитивті қабылды ауыл ауыл әкімдерін сайлау. Бірақ сондай жолдары болуы мүмкін бе? Яғни жаңағы рулық тартыс, ондай орын алуы мүмкін. Екінші жағынан ауыл әкімі болғанда қандай мақсатпен барасыз? Мысалы мен барайын, иә? Қандай мақсатпен барамын? Оның бюджеті жоқ. Мен жай ғана кеңседе отырып жаңа 5-6 миллион ауылдың бюджетіне әрбір ауылдағы шаруа қожалықтарына барып қайыр сұрап отырған қажет пе? Вот мәселе осы жерде. Егер оның қолына бюджетін беретін болса, бюджеті көбірек болатын болса, онда әрине ол үшін талас болады. Ал талас болған кезде кейбір жерлерде жаңағы орын алуы мүмкін әрине, мынандай рулық, жаңағы трайбалистік. Дегенмен қазір халық ақымақ емес. Жаңа айттық қой мысалы, кейбір жастар барып жатыр, ауылға барып өзінің көмегін. Сонда айтады, бәке сен 20 жыл басқардың ғой міне ауылдың, түк істеген жоқсың, міне сәкең барсын. Өйткені ауылға бір кішкентай болса пайдасы тиіп жатыр, мектепті жөндеді, соны қояйық дейді.
Ол солай болады. Сондықтан бұл өзгеріс қажет, бұл өзгеріс үлкен өзгеріс қалып келеді деп сенем. Социолог ретінде сіз бағаңыз. Жалпы келсем толықтай өзгеріс береді деп ойлаймын ауылдарға. Өйткені бұл адамда бірінші адамдарға, халық сол жерде тұрып жатқан халыққа сондай бір қалай айтады? Жаңашыл өзгеріс. Өзгеріс және иә, ауыл халқы соны күтіп отырады ғой жалпы. Жалпы сондай тенденция бізде, иә. Егер үстіне не келсе, соны күтіп отырады мысалы. Жалпы өзінің жалпы бастамалық тұрғыда инициатива деді, соны көтеру деген кішкене бізде ондай дамымаған. Екіншіден кадр мәселесі, иә. Жалпы кім әкім болу? Ол жерде, яғни бұрынғы әкім өз жаңа мүмкіндігін өз орнын сақтағысы келеді. Және де басқа ешкім жоқ. Және өте мықты талаптар да қойылып жатыр. Мысалы, мен білімше мемлекет қызметте 3 жыл болу керек стажын мысалы. Ондай ауылдағы адамдарда қандай ондай стаж болады мысалы. Немесе ол сол әкімдікте жұмыс істейтін адам болу керек. Сол сияқты менше талаптар тым қатты және де бұл... Жұмсарту керек дейсіз ғой. Аудандық әкімнің келісімімен болатын дүние. Яғни болашақ. Әкім бірінші сол кісіден өту керек деген сөз ғой. Сол сияқты сол аудан әкімі қайсы бір сырттан алып келеді деген сондай, немесе халықтың таңдауымен келетін адамды сайлайды мысалы. Жоқ, ол жерде негізгі сондай... мысалы мемлекеттік қызметтің өзінің белгілі бір талаптары бар ғой. Оған 3 жыл деген көп емес менің ойымша. Өйткені дұрыс қой, бірақ бірінші этапта қазір әкімдер талай жылдан бері қарата келе жатқан адамдар. Олар ғана жаңағы бұл елді басқарды. Жоқ, неге? 3 жыл басқарған адам аз болуы мүмкін. Иә. Мысалы, міне менің ауылымда 2000 адам тұрған үлкен ауыл, қазір 85 үй қалды. Бірақ қазіргі тұрмыстары жақсы. Ешкім жаңағы былайша айтқанда бірдеңеге шағымданып ондай жоқ. Әрине бір проблема туындауы мүмкін, уақытша су мәселесі, бірақ ол шешіледі. Сол сияқты уақытша мәселе туындауы мүмкін. Бұл 3 жылдық әкім жаңағы 3 жылдық еңбек өтілімімен қандай байланысы бар? Неге ол ауылдың мысалы Астана, Алматы, Қостанайда талай тумалары жүр ғой. Ол баруы мүмкін ғой. 3 жыл мемлекеттік қызмет деген мысалы мектепте, шамалы әкімдікте істеген тәжірибесі бар. Менің ойымша керісінше бұл оған қосымша плюс деп ойлаймын. Сондықтан бұл өз пікіріңіз, өзіңіз кейде кейір шыға береді. Сіз жаңа ауылдың бюджеті 5 миллион болса кім барады деді? Жоқ, сол сияқты. Жоқ, мысалы қалада жүрген 500 мың, 200 мың жалақысы бар кейбір жастар жүр. Біз 300 мың, бірақ енді ауылға барғысы келмейді. Бірақ енді ауылды дамытатын ауылдан кіндігін үзбеген ғой. Мысалы менің ауылымның мысалы дамытуы мүмкін кім? Сол ауылдың ақсақалы. Не болмаса орта жастағы келген адамы. Орта жастағы буыны, белгілі кәсібі бар біреу ауылды дамытуы мүмкін. Көрдіңіз бе? Енді сол өзінің ауылдың айналасында ауылдың әрбір тасын жатқа білетін, әрбір адам жатқа білетін, малдың жайын, егістіктің жайын білетін адам енді әкім болып сайлауына мүмкіндік жасалмаса, онда бұл жүйе қажеті де жоқ. Мұндай талап бар ма? Бұл енді әлеуметтану үшін... Сіз не қылдыңыз ғой? Осы мәселені сіз қозғадыңыз ғой? Иә, мен естуімше заң бойынша жалпы сондай талап қойылады. Әлде біз бекерге даурығып отырмыз ғой мына жерде. Мен өз басым оқыған жоқпын. Мен өз басым мемлекеттік қызметте істеген адаммын бәлен жыл. Оның категориялары бар. Сіз мемлекеттік қызметте сізге бірден министр қоймайды ғой. Сіз өтесіз, бүкіл сатыларын өтесіз. Сол сияқты ол оның ауыл әкімінің оған сондай керемет талап қояйын деп отырған жоқ. Ол деңгей, төменгі деңгейдегі бір сатысы міндетті өту керек. Ол егер қағаз жаза алмайтын болса, компьютерде жұмыс істей алмайтын болса, халықпен сөйлесе алмайтын болса, ол қандай әкім? Сіз мен кешіріңіз, қарсылық дегенде өз-өзімен қарсылық ешқандай жоқ. Мен өйткені ауылға жиі барам. Ауылда інім шаруашылығы бар. Өзімнің мына туризмге байланысты жобаларым бойынша елге жиі барамды, елдің тұрмысын көремін. Сонда мысалы сыртта жүрген талай жігіттер айтады. Мүмкін егер мысалы солай болатын болса, мүмкін баруымыз мүмкін. Бірақ жаңағы айтып отырмын, бюджетке байланысты деп. Егер ол ауылына пайдасын тигіземін десе, ол өзінің жұмысын қойып солай да баруы мүмкін. Ол ешқандай проблема емес менің ойымша. Жоқ, мысалы үшін көптеген ауылда ауылдың жанашырлары болады жаңағы. Азын-аулақ бай болады басқа тұрғындарға қарағанда. Және үнемі сол ауылына көмектесіп жүреді, әйтеуір ілгері сүйреп жүреді, көше жасауға ұйымдастырып жүреді және тағы да басқа. Бірақ бұл кісі мысалы ешқашан
bir memleketlik kizmette oturmagan boluu mümkün. Bırak, bolaşakta akim boluuga öte jaksı kandidat boluu mümkün. Bu eğer onday bir talap bolatın bolsa, osunday belsendi adamdardın jolun kesip koyamız goy, degenim goy. İya, jaraydı. Mına mesele var sanan son. Avul degen söz dün oğumnın eki mağınası var bir jakta. Kündelikte ömürümüzde. Bir jağınan bağına aytıp ötkenimizde romantikalık, sağınış, atababanın jatkan jeri degen siyaqtı bir mağına var. Ekinci jağınan avul degen kezde bağı bireudi kemsitu üçün aytılatın mağınası var. Avul. Taptıktan kege jetip kaldık. İya. Sonduktan da biz bu iki uğum arasındağı karama kayışlıktı kalay joya alamız. Mına nersen aytkım gelip oturum. Misal üçün biz ya aul rasında da Kazakstan'da aul turgundarı kala turgundarına karaganda elde kayda ekologiyaga män beretin özünün tuğan jerin taza ustauga tırsatın adamdar. Bırak rasında da kalaga kelgen kezde dal sol adamdar piste şakıp tastaytın, jerge tüküretin, kölük kemiretin bolsa basıp köşede apat jasaytın da jağdaydı aydaytın bir adamdarga, tulgalarga aynalat. Men kespes edim sizge. Ol adamın jeke özünün medeniyetine baylanıstı. Ol awıldın adamı da bolu mümkün tüküretin, kalağın da balası bolu mümkün. Kalanın adamı. Мен енді университетте сабақ беріп жүргенім үшін студенттер менен тікелей байланыста боламын. Және жаңағы байқағаным, бақылағаным, мысалы үшін, дәл осы нәрсені жасайтындар көбінесе жаңағы өзім сияқты ауылдың адамдары, ауылдан шыққан адамдар. Мен өз бір пікірімді айтайын. Бірақ бұлар ауылдарына барса, ол нәрсені жасамауы мүмкін. Бізде жалпы оның себебін сұрап жатырмын. Жаңағы сіз айтып отырсыз, ауылда кемсіту деп. Ал негізі біздің дәл қазақ үшін ауыл дегенде өте бір жоғары деңгейге көтерудің жолы бар. Иә, өткені мысалға біздің ауылдан шығатын өнімдер, ет болсын, сүт болсын, біздің ұн болсын, бидай болсын, оның сапасы өте жоғары. Мен мысалы Түркияға жиі барам. Түркияданың онын қанша пісірсең де Қазақстанның нанынан шықпайды. Ал Түркияның қойлары біздің кішкентай тоқтылардан кішісі, мысалы, иә. Олардың қанша еттеріне неше түрлі дәмдеуіштер қосат, Қазақстанның етіне жетпейді. Е, дәмі. Ал сүті болсын, несі болсын, біздің қазақтың табиғи өнім, мал шаруашылығының табиғи өнімдері жөнінен Қазақстан әлемдік рынққа шығады. Е, егер де біз осы ауыл шаруашылығына мәнді өте көп беретін болсақ, мемлекеттік тұрғыда ауылдың әр бір жаңағы өнім өндіретін кәсіпкеріне қолдау берілетін болса, оларға мысалға жаңағы айтылып атқан осындағы керекті мәселелердің барлығы қозғалып кететін болса, біз ауылды тек қана бүгін қалада отырған қазақ кемсітетін емес, ауылға ауыл деген өндірістің ортасы, ауыл деген табиғи өнім, ауыл деген экологиялық таза жер, ауыл деген таза табиғат, ал сондай жерлерге экотуризм дамыту. Мен мысалы Қытайда болдым. Қытайда оларда ештеңе жоқ, тек қана тауда мандарин өсетін ауылды туристік ауыл ретінде қарастырып қойған. Барып адамдар жаңағы мандарин өсетін плантацияға барып 1-2 сағатқа жұмыс істейді екен, соны көреді екен қалай болатынын. Ал неге мысалға балаларды ауылға алып барып қозы қошақандарды, құлындарды көрсетті мысалға, ауылдың қаланың баласы суреттен ғана көреді, немесе қайонаттар паркінен. Е, сондықтан біздің негізгі міндетіміз ауылды көтеру арқылы Қазақстанның экономикасын, қазақстандық бренд жасауымыз керек. Менің ойымша ауыл сонда кемсітпек түгіл, ауыл ете жоғарыдан кей көтеріледі. Өте дұрыс айтасыз, Анар апай. Бірақ бір тағы нюанс бұл жерде. Жаңа айтып отырмын ғой, ауылға жиі барам деп. Ауылда қандай проблема айтасыз ба? Ауылда тұрмыс жақсы, бәрі бар. Мына логистика қиын шығар, иә. Ауылда ең басты проблема жер мәселесі. Мысалы, міне менің ауылым мына Алтын Дала резерватына жақын. Былай қарасаңыз, кәдімгі Қостанай облысының үлкен даласы. Бірақ сол ауылда жер жоқ.
Жайылым жер ме? Жайылым егістік жер ме? Жайылым жер жоқ. Біз енді жартылай сөйлетіп жүрміз ғой. Кәсіпкерлердің одан полигон бар. Иә, ол мысалы ар жағындағы, мысалы, сіз мәселен мен барып, шаруашылығымды аштым дейік, иә. Бірақ енді мен дамыту үшін маған жер керек қой. Егер мен жерім болмаса, мәселе осыған тіреледі. Қалған жағдайдың бәрін істей аламын мысалы. Малды ала аламын, өсірте аламын, оны басқа бүкіл мәселе. Бірақ ең басты мәселе осы жерге келіп тұрады. Ауылдың қазіргі екі проблемасының бірі интернет және жер мәселесі. Бізде жер деген мәселе, қараңызшы, бізде мен ауылдың мәселесі баған бір айтып жатырмыз ғой. Сіздің ауыл мысалы полигон деп отырсыз. Жоқ, полигон. Мысалы деймін, жалпы кейбір ауылдар полигон, яғни жайылым жоқ. Өйткені бұл табиғи фактор, адами фактордың несінен жайылым жоқ. Яғни ол жоқ дүние. Ал кейбір ауылдар бар. Мәселен менің ауылымда жер жатыр. Әрбір адамға 21 гектардан жер берілген кезінде бөліп алдық әрқайсымызда. Мен енді сонда жерім болған. Бірақ кезінде мынау банктің қарызы, ипотека деген дүниелері болды да, біздің ауылға бір кәсіпкерлер барды. Осы жерге бидай өсіреміз, неше түрлі дәнді дақыл бізден арендаға жерді алды жалға алып. Осыдан халыққа бидай, шөп болады деп. Бірақ сол енді ауылдың халқын пайдаланып барлығын қолына сенімхат алды да, соны мына ресейлік банктен қыруар көлемді ақша алған, оны кейін төлемеген, содан біздің сол ауылдың бүкіл халқының жері қазір банктің несінде жатыр. Ол жеріңе өзің мал баға алмайсың, ол біреудің. Жоқ, айтып отырмын. Банктің сіздің жер мәселесі осындай міне, біздің ауыл. Әр түрлі проблема. Біреуінде жаңағы сіз расында да ауыл дегеніміз негізінде жер ғой. Иә, тұрған жерің болса, ол жерде ауыл бар деген сөз. Мен басында айттым ғой, ауылды дамытуға мүмкіндік бар деп отырғанымыз ғой. Өйткені оның үлкен жері бар. Көрдіңіз бе? Солай. Міне тарихы бар, этнотуризмді дамытуға болады. Ауылдың олай болатын болса, ауыл тұрғындарының бұл мәселе бойынша өздерінің құқықтық сауаттарын қалай арттырамыз? Міне енді осыған сол бір мемлекет менеджмент өзгерсе болды. Мен бір нәрсе керек, ауыл бір жанашырлыққа мұқтаж деп отырған. Сайланатын болса. Иә, сондай бір мұқтаждық, бір кішкентай ауылға деген көзқарас, біреудің бір қолы қойылса болды. Ауылдың жерін, ана неге қойылған, неден босатайық. Залогтан кепілден шығарып берейік. Ауылға бір белгілі деңгейде интернет апарайық. Ауылдың кадры бар, ауылдың мұғалімі бар, дәрігері бар, мал дәрігері бар ауылда. Сол жерде техниканың тілін білетін адамдар толып отыр. Бұл осындай заңдық тұрғыда мәселесін шешіп беретін болса, ауыл шешіліп сала береді өзі. Иә, мынадай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бағана да айтып өттік, біз жаңағы үздік ауылдар бар және дамымай қалған ауылдар бар деп. Бұл екеуінің негізінде екеуі де ортақ нәрсе, екеуі де ауыл, иә. Дамымай қалуының себебі не? Дамып кетуінің себебі, себебі не? Соны айтып бере аласыздар ма маған? Енді бұл әкімшілік ұйымдастыру жұмыстарына байланысты. Жоқ, адамға байланысты. Әкімшілік емес, Анар апай дұрыс айтады, іскерлікке байланысты. Сол іскерлік, сол енді әкімі алып кеткен ауылды, дамытып кеткен ауыл әлі күнге дейін гүлбеп отыр. Әкімі құлатып алғанда, мысалы менің өзім туған ауылым, енді айта кетейін, енді анау Ақмола облысы Аңдықожа батыр деген ауыл кезінде 5000 ірі қарасы бар, кірпіш шығаратын, дүркіреп тұрған мыңдаған адам бар ауыл еді. Қала типтес бүкіл көгал шарбағы бар, кешке жақын біз костюмімізді киіп ауыл аралайтын деңгейде болған. Сол ауылдан қазір не қалды? Қираған үйлердің орны қалды. Соның маңайында кейбір ауылдары бар, немістері бар, орыстары бар. Әкімдер ұстап қалды. Әлі күнге дейін ауыл сол бұрынғы сияқты. Яғни бұл не? Бұл сонда ауылдың тізгінін ұстап отырған адамға байланысты міне. Іскерлік адамға. 5000 ірі қараңыз бір қыстың ішінде жоқ болды. Мына бізде міне сол білмеймін енді, бұл енді біреулер айтады, бір қастандық түрде жасалған дүние дейді. Бұл енді аңыз, ешкім еліне қастандық жасамайды. Бізде сол ұйымдастыру бір менеджменттік жүйе дұрыс болмай қалды. Тағы да мынандай да бір мәселе бар сияқты, анау бақ қайда барасың ынтымаққа дейді ғой. Мысалы үшін дамыған ауылдарға қарасаңыз, ауыл тұрғындарының бір ұйымшылдығын көреміз. Сосын тағы бір мәселе бар. Жалпы ауылдың мәдениеті деген айтқан кезде біз мынау Қазақстанның тәуелсіздікке енді қол жеткен кезіндегі болған қиын кезеңдерді, экономикалық байланыстардың үзілген кезінде туындағанын білуіміз керек. Мысалға, сол кездерде ауылдарда әлгі жаппай оптимизация деген жүргізілді де, ауылдағы клубтар, кітапханалар барлығы жекеге өтті, аяғы быт-быт болып жабылды, кітаптардың қаншасы қолды болып кетті. Ол кітаптарды бұрын адамдар барып оқитын. Бір кітапқана шығып отыратын, ауылда клуб болатын. Ал солардың барлығын жауып тастағаннан кейін белгілі бір жасалған осындай істердің нәтижесі 20 жылдан кейін анық көрінеді.
Ya, al, қазіргі кезде біздің ауылдың мәдениетінің жаңағы өзіміздің көңіліміз толмай отындай дәрежені жетуін негізін біз баяғыда осыдан 20 жыл бұрын себебін жасақ қойғанбыз. Бірақ қазір де кітапханалар бар, кейбір ауылдарда, клубтар бар. Ашылып атыр, қазір де ашылып атыр. Үздік дамыған ауылдарда. Кітаптары сол бұрынғы кейін заман қалып қойған кітаптар. Мен жаңа қосып өтейін жер мәселесіне қатысты. Өте маңызды мәселе көтерілді, өйткені шынында да ең бірінші мәселе бұл жер. Жер бұл жаңағы ауылдың маңайындағы 5-6 километр радиустағы жайылым жер. Жаңа біз егер екі сиыр ұстаса, ол жайылатын жер болу керек қой. Сол сияқты заңмен ол бекітілді таяуда. Бірақ та біз мынандай жағдайға келдік. Мысалы біздің ауылда сол жайылым жерді уже жеке қолға өтіп кеткен, жеке меншікке өтіп кеткендер де көп. Жайылатын жерді шамалы қалған. Тек қана мысалы сайлар бар жерде енді егістікке мүмкін болмаған. Сол жерлерді қайтару бойынша белгілі бір сондай шаралар заң тұрғысында болу керек. Ұйымдастырылу керек. Иә, ол өте маңызды нәрсе, өйткені егер ол болмаса, өкінішке орай. Ұйымдастырылу керек, сонымен қатар жаңағы ауыл тұрғындары арасындағы ғана бір-біріне сүйеніш болу. Мәдениетін де қалыптастыруымыз керек сияқты. Дәл осы жерде, кешіріңіз сөзіңіз аузыңызда, мынау нелер бар, мысалы үшін сабан той, тасаттық деген сияқты, қымыз мұрындық деген сияқты іс-шаралар бар. Бұл іс-шаралар жай ғана әдет ғұрып емес, сонымен қатар ауыл тұрғындарының бір-біріне деген, бір-бір біріктіретін бір фактор. Қазір осы әдет ғұрыптарымыз қаншалықты бар ауылдарымызда? Әлі жалғасын тауып жатыр ма? Әлде біздің мына Қостанай облысының Жангелдин ауданында өткенде біраз мына жаңбыр жауын болған жоқ. Сол кезде мені Көгілат ауылды бастады, тасаттық беріп, ауылдың тұрғындары жиналып, өзі орталарынан жаңағы малын сойып, басқа да шараларын жасап, сол басқа да көрші ауылдарда бәрін жасады. Яғни бұл жерде бір халықтың өзінің сондай деңгейге жеткені, яғни біріншіден оған жаңағы фактор жаңбыр болмауы, екіншіден халық соған ұйымдасып тұр. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол халықтың... Біз халыққа көп жағдайда кінә артамыз, халық кінә артуға болмайды. Халық керісінше бәріне дайын, ол ортаға қиындықты өткерген, алға жылжуға дайын тұр. Оған кішкені ғана жаңағындай мүмкіндіктер жасау керек, жер мәселесін шешу керек. Клуб, мәдениет үйі, кітапхана, көркемөнерпаздар үйірмесі, сол жағды, интернет, көп нәрсе керек жоқ. Керек болса, сіз бен біз осын олардың арасында отырып, жаңағы шығармашылық қызметімізбен айналысу керек. Мына соны жалғастыра кетсем, бізде мына кез келген ел, кез келген халық дамығанда өзінің бір мынау табиғи, өзінің ұлттық ерекшелігі әсер етеді. Мысалы бізде қазақта жақсы әкенің аруағы 40 жыл азық болады деген сөз бар. Мына қарап отырған жан сіз айтқандай ұжымдастыру, бірлескен сенбілік жұмыстары, қымыз мұрындық жасалып жатқан ауылдар бар. Олар насихатталып жатқан жоқ. Бірақ сол жерде белгілі аруақ жатқан, үлкен адамның сүйегі жатқан, кесені жатқан ауылдар осы дүниені әлі күнге дейін алып келіп отыр. Бұны бір құндылық деңгейіне көтеріп алған. Жылына бір ас береді, тасаттық береді. Біздің ауылдарда енді ондай үлкен аруақ жатқан ел ауыл емес. Бірақ ол жерді ұстап тұрған сол жаңа тасаттық беру деген бір дәстүріміз бізді ұйытады. Жаңбыр жаумай қалса, егістік бізде бидай бар кезде, егін бар кезде тасаттық беретін едік. Бұл да әдемі құндылық болатын. Енді жер кеткеннен кейін, ол жерде егін болмағаннан кейін, қазір ол тасаттық та менше қалып қойды. Жалпы ауыл дамиды. Бұрын қалпын алып келе аламыз. Өйткені бізде ауыл киелі ұғым. Ауыл деген біздің кіндік. Табиғаттан алыстап, сіз жан басында айттыңыз, түкіру мәселесі, қала мәдениеті. Ауыл деген мына жалаң аяқ жүрген адам сияқты. Қарасаңыз, аяғыңызда киіміңізді шешіп, бір суға жүрсеңіз, түсінесіз табиғаттың бөлшегі екенін түсінесіз де міне. Мен табиғаттың бөлшегі екенін. Ауыл халқы осыны түсінеді. Табиғаттың бөлшегі, әрбір күні, әрбір атқан таңы табиғатқа байланысты. Ал біз не қалада ондай табиғат түсіне алмаймыз. Қар мен жаңбыр сезінбесі, өйткені этаж үйде тұрасыз, от жақпайсыз. Міне ауыл біздің табиғи кіндігімізден ажырап кетпейтін дүние міне. Енді осы ұғымдарды жоғалтып алмауымыз керек біздің. Сонда меніңше ауыл бұрын қалпына қайтып келеді. Бұндай үрдіс ауылдағы адамдарды
тұрақтандыру деген мәселе әлемдік көптеген мемлекеттерде бар. Мысалға Францияда бар, Жапонияда бар, Италияда бар. Олар кәдімгі оған мемлекеттік демей-ақ қояйын, сол мысалға аймақтық деңгейде көңіл бөлінген. Жаңағы келген адамға белгілі бір дәрежеде ақша беріледі, сосын үй беріледі, бір әлеуметтік экономикалық тұрғыдан қолдаулар жасалады да, бірақ сен осы жерде мынша жыл тұрасың, балаларың міндетті түрде осы осы ауылдың мектебінде оқу керек дегендей жаңағыдай шарттар қойылған. Сондықтан Қазақстанда әлемнің бір бөлшегі, біздің де басымызда болып отырған нәрселерді біз тек қана біздің ғана басымызда деп әлгі үстімізге күл шашып басымыздан құм құйып отыра беруімізге болмайды. Алға қарай жылжып беруіміз керек. Ауыл біздің өткен өміріміз, болашағымызда болуы. Иә, енді мынандай бір мәселе бар. Бағана да айтып өттік, жаңағы қазақ мәдениетінің, қазақ менталитетінің өскен жері, туған жері ол ауыл дедік. Бағана бәріміз мынау ауылдағы интернет инфрақұрылымын жақсартсақ деген ойлар айттық. Егер ауылдарда интернет инфрақұрылымы жақсаратын болса, ауыл балалары да мынау қала балалары сияқты күндіз-түні дижитал технологияның берген мүмкіндіктерімен айналысып, бір ауыл мәдениетін өзгертіп жіберуі мүмкін бе? Және бұл өзгерген ауыл мәдениеті жалпы біздің қоғамымызға қандай әсер етуі мүмкін? Бұл енді 30-70% болуы мүмкін. Қаланың баласында оқудан басқа істейтін ісі жоқ. Ауылдың баласында малдың қорасын тазалау, аула сыпыру, көршімен ойнау деген дүние. Сіз енді интернетке байлап қойғанмен бәрібір ауылдың ұжымдасқан баласын жағаласқан бала бәрібір ол 30 күннің, бір тәуліктің 30% телефонды өткенмен 70% бәрібір сол. Мал жаяқ, бұзау әкеледі, анан алып. Ата-ана соған ауылдың тірлігі бұған мүмкіндік бермейді. Бақшасы орады дегендей. Ауылға жақсы трендтер кіруі мүмкін, қалалық трендтер, және ұжымдасып кітап оқу, мәдениетпен танысу мүмкін, бірақ бәрібір анау ауылдық ескі неден сыр әкеп отырып тастауға ол толық үй деп айтуға болмайды. 30-70% қалуы мүмкін. Жақында бір отбасыда мынадай жағдай болды. Баласы қаланың баласы, бірақ ауылдың тұрмысын өзі құлынды жақсы көреді. Әкесі бірақ оған телефон алып берді. Екі ортада жаңағы құлынды жақсы көретін бала, мен де образын айтайық, 250 мың тұратын телефонды алып берді. Енді ол бала құлынның орнына только телефонмен отыр. Әкесі өкініп отыр. Мен оның орнына құлын алып бергенде ғой телефонның орнын. Сол сияқты ғой, қысқаша айтқанда. Егер ауыл адамдар білесіздер өте көп еңбек етеді. Таңертеңнен кешке дейін және жыл 12 ай еңбек етеді, өйткені ауылда жұмыс көп. Бірақ егер адам сонымен қатар бос уақыт деген ұғымды керек етеді. Көңіл көтеру деген ұғымды керек етеді. Осы мәселеге өте көп назар аударуымыз керек сияқты. Өйткені жаңағы жалпы бос уақытты тиімді өткізу тұрғысынан. Менің ойымша біздердің бала кездерімізде ауылдың клубының есігі жабылмайтын жан жақтан әртістер келіп жататын. Бірде театр келіп жатса, бірде әншілер келіп жататын. Қазір ол үрдіс жоқ ауылға. Егер де о кездерде мысалға әртістердің олай барып тұруына, олардың гастрольдік сапарларға материалдық жағынан ынталандырып қойған болатын болса, қазіргі кездегі біздегі көп әртістер жарнамаларға түсуменен, тойларда ән айтуменен, соныменен қалтасын қампайтады, ауылға барып, жаңағыдай жолдың азабын тартып, концерт қоюға, ойын көрсетуге жоқ. Сондықтан да мемлекеттік тұрғыда сондай бір нәрселерді қабылдау керек. Қосатыным жалпы жастар болған соң, енді өзім де осы қатарда деп санаймын. Енді біз қатарымыз білім алды, қалаға көшіп, біраз дүние көріп, енді өз өмірін, өз білгенін, тергенін қалай жұмсау керек. Енді біз бәріміз енді ел, осы ел қазақтың ұлымыз ғой деп, әр қызымыз, балаларымыз сол сияқты өзіміздің туған жерімізге білгенді беруіміз керек. Соны трендке айналдырсақ, бұл өте жақсы бір үрдіс болады. Яғни көптеген мысалы
қай салада болмасын, тарих, тұнып жатқан қаншама жердің астына жатқан не бар, я, мысалы, әдебиет, басқа көптеген салаларда ауылға керек. Сон сияқты, қандай мамандық болмасын, ауылда жұмыс жоқ деген ол сылтау. Бәрі де қазір ақпарат заманында, әсіресе осы пандемия бізге көрсетті, онлайн тұрғысынан жұмыс істеуге болады. Біз ауылда не алдық деп емес, ауылға не береміз деген психологиямыз болу керек деп ойлаймын да. Қадірмен көрермен, біз бүгін ауыл мәдениеті жайында әңгіме тарқаттық. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.